Бұның емі жоқ дей ма сонда? Жігіттер, негізі сендерді бір шаруамен шақырдым. Маған бір апта уақыттарыңды арнай аласыңдар ма? Бұл менің соңғы тілегім болсыншы. Мен бір список жасап қойдым. Соны үшеуміз бір апта бойы бірге орындайықшы, бірге жүрейікші. Кеттік. Немене бәле жабаналар жазып тастағансың сен, е? Ұмытсаң сол күнді, сол. Жақсы адаммен дос болсаң, қадіріңді біледі дейді. Мысалы, мына айтып отыр, көрдің ба? Әйеліңмен дос болсаң, үйіңе береке келеді дейді. Абырой төкпе мен достарым көзінше. Төкпеп тұрма, қазір мен шашам мен. Аузына айырып жіберемін қазір. Қатын деген бар ғой, еркектің қас қабағынан түсіну керек қой. Не қабақ ол сендердікі тез түсіндіретін? Отағасы, ақыры бір айға кетеді екенсіз. Бас жуа алмадыңыз ба? Майланып кеткен сияқты. Ешбір жоқ, шашың майланып тұрған жоқ. Май! Май! Сол ше, Енді дуалап алған сияқты негізі. Дуаласа, Брэд Питті дуалап алмай ма? Сен ақша туралы әңгіме құшмадың және Айтам. сен туысқандарың постоянно ақша сұрағаннан вот здесь стоит на Сенің туысқандар вот здесь стоят. Қазір ажырасқандар ақыл айтатын заман ғой. Күшік, не үшін? Мына маған бере салыңыз. Не үшін болғанда ше, біз сізді күшік кезіңізден танимыз ғой. Бұл үшеуміздің бала кездегі арманымыз ғой, жігіттер. Мен бала кезде бар ғой, не айтып, не қойғаным есімде жоқ, айналайын. Бір мені берші, мені, мені. Сен не, біз сонша тупой санайсың ба, не, а?